Так, кім менің шоколадымды жеген? Мен шоколад жеген жоқпын. Өтірік айтпа! Ей, көрші, не шуып отыр? Не істеп жүрсің үйде? Тыныштық па, не болып жатыр? Араласпа! Мырза, сізге ашулануға болмайды. Қандай шоколад? Сен кімсің тағы? Тыныштық па, отағасы? Шоколадта тұрған не бар ол? Мәселе шоколадта емес, мәселе оның сыртында. Неменеге жерге тастайсыңдар? Көк туымыздың бейнесі тұрған жоқ па? Ей, қойыңдаршы. Райондағы братандар. Ассалаумағалейкум, братан. Уалейкум. Не ұстап қолыңа? Лампы ғой, братан, тик-ток түсірейін деген. Тик-ток? Қазақстан Республикасына қызмет етемін, лампыны үйге барып сындырам. Болды, болды. Братан, қалайсың? 100 мың берейінші. Жоқ, братан, ол менікі емес ол. Тағы көремін әшейін. Подаркаға берген ғой, братан. Қалай, нормально ма? Дарынне не дарит, братан? Көтіңді айырамын. Құтты болсын, братан. Әдемі жарасып тұр өзі. Темекі тартпаймын ғой, братан. Кальян ше? Қумаш қайда кальян, братан? Қумаш дейсің ба? А че түтін шықпай қалды? Ой, қызбаған ғой, братан. Қазір. Братан, деген андай машина ала алмайсың өзіңе. Мынау ма? Иә. Бензин жейді ғой мынау, видухасы нормально демесең ше, сор ғой мынау машиналар. Аха. Не аласың? Жигули алса лучше. Вид ал. Күреске кішкене бар едің ғой сен. Ей, той ғой, братан. Кеше кел, бір екі прием, бір екі прием. Той ғой, братан. Ей, мойын қылқындыршы. Балдарың бәрін жинап бір охуел ұрам, одан кейін мені бір ұрасың. Давай ма? Давай. Ай, ей. Не дұрыс болмай тұр сонда? Жағымсыз подругаң. Қандай вечер, Макс? Алдындағыдай сопиып 20 баламен бір өзім отпаймын ба? Сөйтіп отырасың? Болды, болды, бара беремін. Мен білесің ғой, бара беремін ғой. Влажный салфетка бар ма? Жоқ. Е, кішкене қызсың ғой, өзіңе қарап влажный ұстап жүрмейсің ба? Ой, пиздец, біз туылғанда влажный ұстап туылатын бек. Ой, сорлым, анасы, мен сен қыз жоқ, оң қолы мықты деп жүрмін, черт екенсің ғой. Оу, Мағрипа, если чё, бүгін бос болсаң, клубқа барып қайтпадық па? А, жо, жо, бүгін тренировка бар еді ғой. Бір апта болды, біреу звондап, скрытиймен қаным түсіп жүр ше. 2 күн болды, сол звондамай қойды, кәдімгі бір түрлі болып жүрмін. Кеше Айкаға көйлегімді берген ғой, ананың гигиенасы деген көйлегім деп ауырып қалған ғой ше. Қалай, қалай? Деп қалған ғой шынында. Қызық болды, Гауһардың үйіне барамын да, папасы кондор шешіп отырып, нөл дейді, тоңқайып өл деймін ғой. Сенің Қалған роднойың. Мә, Медет. Жанында не істеп жатсың? Қай жерінен тұрады? Сен ноутбук шашып тастағансың ба, не? Короче, брат, сен бүйтсей. Сен ана домалаққа қадаса, иә ма? Адамға емес ше, мына ішіне қарай көзде, иә ма? Родной, мынау кімдікі? Ой, әжемдікі ғой, тиіспей ақ қойшы. Дерзкий екен. Медет! Родной, Ау, телефоныңды бере тұршы. не істейсің? Шұқылап отырайын деген ғой. А, давай, давай. Рахмет. Аха. Сенде де андай бар ма, бүйтіп суды тартып алатын? Не істейсің ол? Телефон түсіп кетіп еді ғой. Асқар, Сураж барлығы келе жатады ғой, сосын келеді. Ей, шұқыламашы, жыртасың. Короче, таппай қойып. Е, бля, брат, тиіспеші дедім ғой саған. Уә!